сенің жеке қорың болу керек. Бұрын оны на черный день дейтін. Черный день дегеннен Құдай сақтасын, болашаққа деп қор жина. Ол қорда қанша ақша болу керек? Бір жыл бойы жұмыссыз отырсаң да жететіндей болу керек. Ол ақшаны айналайын тиме. Сенің сондай запаста қаражатың болғанда миың уайымнан арылады. Ертең кредитті қалай жабам, далада қалам ба деген, қалмайым ба деген уайым болмайды. Онда үрейлі ойлар болмаған кезде миың тындық болады. Ал миың тындық болған кезде саған жаңа идеялар келеді. Жаңа идея, жаңа табыс. Өтініш, жылауық болма. Ондай ақша болса үйтетінем, бүйтетінем, сол ақша болмай тұр ғой деп, хотя бы басташ. 1000 теңгеден болсын баста. Сен не үшін ақшадан қорқасың? Кішкентай кезіңнен сенің миыңа ақша қолдың кірі, нағыз бақыт ақшада емес деп құйып тастаған. Келсем, бақыт ақшада емес,